Жасанды интеллекттің этикалық және әлеуметтік аспектілері. Сабақ жоспары. Кіріспе жи ұғымын түсіну. Қолдану салаларын білу. Этикалық және әлеуметтік мәселелерді талдау. Кері байланыс. Қорытынды. Қазіргі заман технологиялық серпілістер мен инновациялық жетістіктер дәуірі. Осы үдерістердің алдыңғы шебінде жасанды интеллект технологиялары тұр. Жасанды интеллект бұл компьютерлік жүйелердің, бағдарламалар мен машиналардың адамның ойлау қабілетін, яғни логикалық талдау жасау, үйрену, шешім қабылдау, тілдік ақпаратты түсіну, бейнелерді тану сияқты мүмкіндіктерді модельдеуге қабілеттілігі. Бүгінде бұл ұғым кеңейіп, дербес ғылым саласына айналды. Жи технологиялары қазіргі таңда денсаулық сақтау, көлік, қаржы, білім беру, құқық қорғау, өнеркәсіп және басқа да көптеген салаларда кеңінен қолданылып отыр. Бұл технологиялар адамдардың өмір сүру сапасын жақсартып, кейбір процестерді автоматтандыру арқылы уақыт пен ресурс үнемдеуге мүмкіндік береді. Мұндай қуатты құралдың дамуы тек технологиялық прогресті ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік құрылымдар мен адамзаттың моральдық этикалық құндылықтарын қайта қарастыру қажеттілігін тудырып отыр. Жасанды интеллект қоғам мен адамның арақатынасын жаңа деңгейге көтеретін, әрі сан алуан пікірталас пен ғылыми зерттеуге арқау болатын күрделі құбылыс. Жи жүйелерінің шешім қабылдаудағы рөлі, олардың әділеттілігі мен бейтараптығы, жеке деректердің қорғалуы, адам құқықтарының сақталуы, еңбек нарығына әсері, білім мен мәдениетке ықпалы осының әрі жидің тек техникалық емес, этикалық және әлеуметтік мәселелермен де тығыз байланысты екенін көрсетеді. Жасанды интеллект жай ғана алгоритмдер жиынтығы емес, ол болашақтың бет-бейнесін айқындайтын құбылыс. Ал осы болашақты қандай бағытта қалыптастыратынымыз біздің бүгінгі қабылдайтын шешімдерімізге тікелей байланысты. Жасанды интеллекттің этикалық аспектілері. Жасанды интеллект жүйелері адамның бет әлпеті мен мінез құлқын тануға қабілетті болғанымен, бұл жеке өмірге қол сұғуға әкелуі мүмкін. Кейбір елдерде жи әлеуметтік рейтинг жүйесі ретінде қолданылып жүр. Бұл ар-ождан, теңдік сияқты құқықтарға қауіп төндіреді. Сондықтан жиді қолдану адам құқықтарына зиян келтірмеуі тиіс. Жи шешімдері үлкен деректерге негізделген. Бірақ бұл деректерді адамдар дайындайды, сондықтан онда стереотиптер мен әділетсіздік болуы мүмкін. Мысалы, жи кейде белгілі бір топтарға қарсы кемсітушілік жасайды. Сондықтан алгоритмдер ашық әрі бейтарап болуы керек. Мұндай жүйелерді бақылау мен жауапкершілік нақты белгіленуі тиіс. Жасанды интеллекттің әлеуметтік аспектілері. Қоғам жиден үлкен үміт күтеді, ол жұмысты жеңілдетіп, тиімділікті арттырады. Бірақ сонымен қатар адамдар жиден қауіптенеді. Жұмыссыздық, құпия деректердің таралуы, жалған ақпарат сияқты мәселелер туындауы мүмкін. Сондықтан тепе-тең көзқарас қажет. Жи адамға серіктес те, бәсекелес те бола алады. Ол бізге көмек көрсетсе де, кейде орнымызды басуы мүмкін. Кей адамдар жи мен эмоциялық байланыс орнатады, бірақ бұл жалған қарым-қатынас болуы мүмкін. Сондай-ақ біз жиге тым сеніп, сыни ойлаудан алыстап кетпеуіміз керек. Практикалық бөлім. Жасанды интеллектпен жасалған ойын. Uh-oh. Medium сайтымен кері байланыс болды. Назарларыңызға рахмет.